Сәлем достар, сіздермен бірге өте дәмді бауырсақ пен нанның рецептімен бөліскім келіп отыр. Нан мен бауырсақты суға илейтін боламыз. Өте дәмді болады. Видеоны аяғына дейін көріңіздер. Керекті ингредиенттердің барлығын описанияға жазып кететін боламын. Жылы суға илейтін боламыз қамырды. ұн, тұз, майонез, дрож керекті заттар. Жылы суға тұзды саламыз, дрожды саламыз, жақсылап араластырамыз. Дрож көтерілу үшін суды 10-15 минутқа қойып қоямыз. Ұнға майонезді салып, жақсылап араластырып аламыз. 15 минут өтті, 15 минут өткенде уже дрож көтерілді. Енді ұнға суды құйып отырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ болу керек, қолға жабыспайтын қамыр илеу керек біз. Егер де сіздердің қолдарыңызға қамырларыңыз илеп болғаннан кейін жабысатын болса, онда тағы да кішкене ұн қосыңыздар қамырларыңызға. Илеп болдым, осындай қолға жабыспайтын болу керек. Мен кішкене сұйық себетін боламын. Қамыр көтерілген кезде ыдысқа жабыспасы үшін и басқан кезде қолға жабыспасы үшін міндетті емес сұйық себу. Сепсеңіздер де болады, сеппесеңіздер де болады, қалауларыңызбен. Ашытқан қамырдың бетін пищевой пленкамен жауып, жылы жерге 15-20 минутқа қоятын боламыз, қамыр көтерілу үшін. Қамырымыз көтерілді. Қамырды қазір бір рет басып, қайтадан пищевой пленка жауып, қайтадан 15-20 минутқа қоятын боламыз. Қамырды басқан кезде қамыр осында қолға жабыспайтын болу керек. Қарап отырсаңыздар, қамыр қолыма да, ыдысқа да жабысып жатқан жоқ. Егер сіздердің қамырларыңыз қолдарыңызға, ыдыстарыңызға жабысып жатса, онда ұнмен басыңыздар қамырды. Сұйық маймен емес, ұнмен басыңыздар. Қамырды жылы жерге қойыңыздар, сол кезде өте тез көтерілетін болады. Бетіне бірнәрсе жауып қойсаңыздар да болады, жылы тұру үшін. Қамырым екінші рет көтерілді. Енді қамырды екіге бөлетін боламын. Жартысынан көбісіне нан пісіретін боламын. Кішкене ғана қамырынан бауырсақ пісіретін боламын. Ол қалауларыңызбен қамырдың бәрімен бауырсақ пісірсеңіздер де болады. Или қамырды екіге бөліп, екі булка нан пісірсеңіздер де болады. Коврикке кішкене сұйық сеуіп алдым қамыр жабыспасы үшін. Қамырды сұйық майдан басқаннан кейін өйстіп қолға жабыспайтын болады. Мен ұнсыз жаятын боламын. Егер де сіздердің қамырларыңыз жұмсақ болып қатса, ұнмен жайыңыздар. Пештің ыдысына жартысынан көбісін қамырды салып аламын, басып шығамын, қолмен бірдей қылып, бетіне жұмыртқа жағып, бетінің барлығына жұмыртқаны жағып, бір 15 минутқа қойып қоятын боламын. Жылы жерге қамырды тағы да бір рет көтерілу үшін көтерілген қамырды ысып тұрған пешке 180 градустағы бір 25-30 минут пісіріп аламыз. Қалған қамырды кесіп аламын. Мен қамырды қиғаш қылып кесетін боламын. Қандай кесеңіздер де ол өз қалауларыңызбен. Қамырдың қалыңдығы бір 4-5 миллиметрде болу керек. Қатты қалың емес, қатты жұқа емес болу керек бауырсақ. Кесілген бауырсақтарды 10-15 минут тағы да бір рет көтерілу үшін қойып қоямын. Бетін жауып, жылы жерде тұру керек тағы да. Isып тұрған сұйық майға бір қасық тоң май қосатын боламын. Бауырсақтан сұйық май ағып тұрмасы үшін өте дәмді болады. Тоң май қосылған бауырсақ өте дәмді болады. Тоң май салғаннан кейін газдың астын кішкене көтеріп, тоң майын ертіп аламыз.
Енді еріген майға бауырсақтарды салып, әрі жағын бір 2-3 минуттан жақсылап қуырып аламыз. Қатты қызартып қуырсаңыздар да болады, қатты қызартпай қуырсаңыздар да болады, ол да қалауларыңызбен. Наным 25 минутта пісті. Нанды 1 сағатқа суға қойып қойдым. Қазір кесіп көрсеткім келіп тұр, нан қалай болып шыққанын. Кескен өзінде нан прямо өтіліп тұр ғой. Нан өте дәмді болады. Егер де сіздерге менің видеом ұнаса, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Астына комментарий жазып кетіңіздер. Түсінбегендеріңіз болсаңыздар, сұрасаңыздар, міндетті түрде жауап беретін боламын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін үлкен рахмет. Сіздермен бірге болған Алима.